рахим. Ассалаумалейкум аға. Армысыздар жамат. Ассалаумалейкум, құрметті көрермен. Аға, осы сұхбатқа шықпағалы көп болды. Кені бір жағдайлармен жол жүріп кеттім. Сіз өзің жағдайлармен Түркістанға барып келдіңіз. Енді әңгімеміз сол Түркістаннан бастайық, керуеннен. Сосын жаңағы өзім жеке басымда не болды, соны айтып кетерім. Және де мына саясатты қозғап кетпесек те болмайды. Жаңа жылда Қысанда көтеріліс болды, сол туралы айтып кетерміз. Ал осы керуенге барып келдіңіз аға, соның нәтижесін айтып кетсеңіз. Жаңағы комментарийді оқысақ, біраз комментарийлер жазып саған екен. Дегенмен мынау сол керуенде де әйтеуір сұхбат беруге тырыссақ, бірақ енді қанша дегенмен айбат өзінің орнын көрініп тұрады ғой. Маман керек, міндетті түрде әр нәрсенің өзінің маманы болу керек. Көп нәрселер енді айтылмай қалды, көрсетілмей қалды, оны енді кейін бір толықтыра береміз, бір орнып талар. Жалпы айналып келгенде қазіргі біздің жасап жатқан амалымыз ол осыдан 2007-2008-де осы желтоқсанда үкім шығарып, ата жол деген бұл халыққа деген зұлымдық, бұрған халық елді тонау, бұлар жаңағы ақша жасап жатыр деп сөйтіп, мына үкіметтің заңыменен сотталып тоқтатылды ғой. Онда тоқтатылғанда кішкентай ғана бір топты алды да, сол жерде жүрген соны алды да, мінекей осы көрдің бе, соттады, сонымен соны пайдаланды да, бүкіл қазақ халқына бойынша қай жерде қаншама осы халықты иманға шақырып жатыр. Қазір бұл жерде бұл мазһабшылардың еңбегі емес, өйткені мазһабшылар ол мешітте ғана келген адам уағыз айтады да өзі, я болмаса бір қаралы жерге шақырса, жаңағы өлім жерде өгіз семіреді дегендей өлең жерде, сондай бір өлім жерге барса сондарда айтылады. Сосын енді ақпараттардың барлық жүйесінде енді мазһабшыларға берді, бірақ оны енді халық оны оқуға да жұмысшының қолда тимейді ғой. Ауылдың шаруада жүргендерің интернет те жоқ, сол интернет те жоқ, ешқандай хабар жерлерге дейін бірінші ата жол барды. Біз басында шында өте қиын, халықтың азғандығы сонша дастархан басында қалай отыруды білмейді, тіптен Құран деген не екенін білмейді. Соны Құран оқуды бүкіл халыққа осы қазақтың дәстүрі осыны жалғаған ата жол болды, еңбегі бар мінекей ауылдың. Бірақ енді осыны ылғи көбінесе қыспаққа түскен, көшеден келген бәріміз де енді бір діндегенді бір дем жоқ, бәріміз шаруадан келдік та. Сөйтіп енді Алла тағала мына нұрын лақ ете қылған, яғни ол тарихатшыларға да бермеген, ол тіптен арабтығын Алла тағала нұрын бізге сол енді сондай шашты, сол нұрды біз таратушыға алдық, оны біз қалай таратуды меңгере алмадық. Оған себебі оның ішкі сол хикметіне кіріп біздің ақын жазушыларымыз, үлкендеріміз, жалпы мынау ғалымдарымыз оны зерттеу керек еді да. Бұл жаратылыстың бір құпиясы, бұл қазақтың дәстүрі деп керінше осының бәрі итпе үріп кетті. Соның нәтижесінде қазіргі қазақтың осындай жағдайға түсіп, бір бірімізбен кәдімгі ауыз бірлік жоқ, әрқайсымыз партия құрып, әрбір үйдің өзінде де кешегі Сириядағы қаншама мыңдаған, кезінде айтылды ғой, мыңдаған адам Сирияға барады деді. Соның бәріне себепші болған осы ата жолын соттатып, қазақтың дәстүрін аяққа таптатан болды. Ал сол қазақтың дәстүрі әлі сол аяққа тапталып келе жатыр, әлі ешқандай жоқ. Ел биліктің мәңгіттеген соң енді өздерінің бастарына, отбасына бүкіл мына қауіп төнді. Яғни кезіндегі Лоттың кезіндегі жағдай, Мұса пайғамбардың кезінде Пирғауынның жағдайы, осындай оқиғаларды тоғыз дәуірдің тоғызына біз келді, қиямет сыны келді. Қазір біз Пирғауынымыз, мінекей ең бірінші ел басшылары отыр мынау. Бұрын Пирғауын біреу болатын болса, қазір енді мыңдаған Пирғауын отыр да. Әрбір әкім, әрбір отырған осының бәрі Пирғауын мінекей. Одан іштерінде енді сол ғой, енді сол Пирғауынның жұмысын атқарушылар Пирғауын тек қана дүниеменен халық деп атты, мен тәңірмін деген. Осындай жағдайда мінекей енді Алланың тағы да сол біздің ата бабаларымыз сіңірген осы қан төккен осы қазақтың жерін қорғаған ол енді қазақтың жері қай уақытына ол халық ол бізге емес, ана тылсымда отырған сол аруақтардың жері бұл. Аруақтар оны ешкімге де бергіздірмейді, сол құдайдікі, құдайдың меншігі ғой. Құдайдың қауымы ол біріншіне, ол құдайдың патшалығында бірінші сол аруақтар өмір сүріп жатыр.
біз жалған өмірде. Осындай жағдайды мінекей кешегі сол Абылай хан атаның басын көтерілуі, Қабанбай батырдың көзін көтеруі, сол бұлақ көздерін ашылуы, кешегі біз Қоңырау өзенінің басындағы осындай амалдардың бәрі енді өліге иман, тіріге береке бет деген қазақтың бұл амалы. Әр біздің кісі біздің амалымызда қазақтың ақылы тұр. Мына масхаб шариғаттарының амалында ол келген бір білім тұрса, кең пәлен ибн айт дегендер тұратын болса, біздің қазіргі әр амалымызда қазақтың ата-бабаларының қалдырған нақыл тұр, өсиет тұр, батасы тұр. Сол өліге иман, тіріге береке бер деген сөз, қазір иман қазақ халқында иман жоғалып кетті, шірк иманның бәрін тауысты, мінекей бәрін дүниеге айырбастап алды. Сонымен мына бұрынғы көрім жыртық-жыртық шапанымыздың өзі қазір тесіліп-тесіп, шапанымыз иығымыздан түсіп қалды. Жаңадан сол иман деген адамның өзі сыртқы өрісінің киіммен байланысты ғой. Сондықтан біз қайттан халықты киіндіру керек, шапан міну керек, осы иман қуатын қайттан қуат қосу керек деген соң өліге ол үшін ол иман бізге берілмейді. Ол бізге өліге біздің әруақтарымызға беріледі. Қазақ халқының қазір тағдырындағы жеті атасы үзілген қаншама қыспақ қабілет бар, осының бәрі не болып жатыр? Осының бәрі өліге иман жетпей жатыр. Яғни біз өліге иман бере алмаймыз. Құранда оны ашықтан ашық аят бар. Олар дейді, ей Мұхаммед, олар дейді, сенің айтқаныңа дейді, Алланың тамақтандыратын біз тамақтандырамыз ба деп бастартады деген. Алланың өзі тамақтандыратынды, соны қазір масхабта солай ғой. Өлілерді Алла тамақтандырады, сен де оған не сұрайсың деп. Жоқ, керінше, ол өлілер деген, ол әулиенбилер емес, мінекей. Ол өлілер деген біздің батырларымыз, даналарымыз, жәннаттықтар емес. Жәннаттықтар тілі. Өлілер деген ең бізге жақын, ол мынау біз міне қазір тірге саналып біз өлікпіз. Біз күнәден жаралдық па? Біз күнәден жаралдық па? Біз ең күнәкар ол қабірде жатқан арғылеттегі олардан да ең ауыр күнәкар мына малдық, хайуандық сипаттағы біз осы тіршілік өйткені біз жақсын жейміз, жаман шығарамыз сондайын. Ал бізден де гөрі сәл енді олар өлілер болып есептеледі, өйткені оларға қызмет берілмеген, олар белгілі бір тыныштықта жатқандар, ол қабірдегілер. Соны Құранда айтқан, қабірдегілерін тастаған кәпір елдей болмаңдар деп 60-шы аят, 60-шы сүре 10-шы аятын ескерткен. Сондықтан біз неге өлі риза болмайды, тірі байымайды дейді. Біз өліге ризық беруіміз керек. Бірақ біз өліге ризықты, біз мына дүниеміздің бізге өлінің керегі жоқ. Біздің тамағымыз өлілер жемейді, онда айтқан сендер еттеріңді ол. Біздің айтқан дегеніміз бізге не өлі Құран. Енді ол Құран қалай болады? Біз оқыған Құранымызды соны қуаттандырып, еселендіріп, оған өзінің өрісін қосатын ол жәннат мекен. Жәннаттар зауықты шұғылдануда қандайды. Немен шұғылданып жатыр? Яғни жәннаттар осы біздер арқылы қуат қосады біздің ниетіміз керек. Сондықтан әулі әмбилердің басындағы бұлақтарға жабылықпаған, солардан біз енді Алладан сұрауымыз керек әулі әмбилердің басына бар. Ана бұлақташуға. Ол үшін біз енді соның Алланың бұйырған парыздарын бәрін орындап, өзіміздің осы садақамызбен осындай бір белгілі бір дәрежеге жеткен кезде біздің дәрежемізге қарай Алла тағала береді. Егер де біз тақуалымыз төмен болса, онан жоғарысын білмейді мінекі. Сондықтан бізді қаратқан біз енді сол әулиенбилердің өсіріп атқан біз бағымыз ғой, соның жемісіміз. Яғни біз сондай дәрежеге жеттік, сондықтан бізді шақырды, сендер енді Құранмен, зікірмен тазартып кетіңдер. Яғни өздеріңе, яғни ол деген сөз, өздеріңе керекті нұрды алыңдар деп. Сендер қаншалықты аласыңдар, сол кезде соны ұсынысты. Яғни бұл мынау қарағанда біз осы үкіметте бір бюджет қаралыстады ғой. Ендігі жылға мынандай қаражат керек. Ол неден пайдаланды? Ол мұқтаждықтан пайда болады. Ол мынандай мектеп салу керек, мынау қойылу керек. Бірақ сол қаражаттың өзі қаяқтан пайда болады? Сол халықтың өзінің тапқанынан пайда болады. Солай ғой. Халықтың осы сияқты мінекей қазіргі мына нұр да сол біздің халықтың өзі әр осы біздің өзіміздің өндірген біз нұрды Алла тағала баста соның ғылымның дәнін бізге салып біз соны нұрды өндіруіміз керек. Біз ол нұрды өндірмей, сен Құдайдан қайтып нұр алмайсың. Өйткен тағдырда сол нұрды беріп қойған өндірді, соның қызметшілерін тағайындап қойған, сол жәннаттықтар, сол біздегі нұрды өсіруге, сол тұрған жәннат деген өзі сол нұрдың қоры ғой, сол беріп отырады. Біз сол нұрды өсіріп, өндіріп,
Сосын барып соны өткізу арқылы енді келесі бір кезеңде онан да қуатты нұрды сұрап аламыз. Міне осындай жағдайды қазір басталды. Біз Арыстан бабаның басында зікір салып 21 рет деп. Мен өзім таң қалдым. Оны қарасақ түнде бардық. Өз солай бір барды. Біз енді Тараздан түсіп те бір түн ішінде бардық та бірден зияттаймыз. Енді түн болғанда сағат енді 8 бен енді соның маңайы ғой енді. 8-дің маңайында сол біз енді бірден зияттаймыз деп зиратқа бардық. Бұлайша жаздың қартында ол талшық сияқты уақыт қой. Бардық, барған кезде шында солай болған. Мен енді тілеп бардым. Бір анау жалаңаш жүрген, қалай басталған кеген, кейінде осындай арамызға кіріп кетеді. Олармен ұрсасыз немесе сондай болып сүйтсек ондайың бәрі тым таптаза, ешкімді келтірмеген, қар жауып тұрды, біз өзіміз топқана отырып Құран оқыдық. 21 деген сұраттым енді, қанша оқылу керек дейтінемім, дәкір 21 рет деді. Аятыл күрсі ғой енді, 21 рет деді, мен өзім ойланым, 21 рет деген енді ол 3-1 не ғой, кейде мысалы 14 рет бұна зікір мен өткенің өзін шаршайды мұны жерде тұрған. Айын жерде енді зираттың басында отырған қанша адаммен 21 ол қуатты сорып алады ғой деген деген менде ой болды. Керісінше бір 13-тен кейін қуат қосылды, мен енді соны өзім бойымдан сезінді, бір жеңілдік келіп, қайта бір танығып ұйықтап тұрған адамдай болдым. Міне осындай, ол ашылды деген сөз. Осылай енді Ессауи бабаның басына да бардық, ол күндіз бардық. Күндіз бардық, әйтеуір өзімізше отырып, ол жерде енді 21, 13, 7 орын енді мешіт бар екенінен жүрді оқылды. Енді көретінде көріп еді, оның бірақ қышында анау сүкірді Құран оқыған кезде қай жердің таза болып тұрған, қай жер тұмсаланып тұрған, Ессауи бабаның басына мүлде сондай бір жеңіп тастағанда ластап тастаған. Бұның бәрін кім ластап отыр? Турист ретінде. Турист ретінде ашып тұрған осы біздің ел биліктің перғауындық саясаты ғой. Қалай да қазақты өсіп өркендетуге болмайды, қазақты мына рухани азыққа беруге болмайды, қазақты осындай мәңгіт ұстау керек, дүниеге байлап қою керек малша деген. Міне осылай Үкаш атаның басында да осындай жағдай болды. Ақбұр атаның басында әйтеуір таза болды, тек қана ешкім бармаған, өзіміз бардық, шырақшыны әйтеуір үйінен бізден жолдан күтіп алды да бізбен апарып сол. Осындай енді бір бұрлақ көздері ашылды. Айшаның басында да сол әйтеуір өзімізше отырған қысық екен. Қайбірін 40 тілдің басындан да өттік. Осының бәрі енді айналып келгенде бір енді аз ғана бір теңіздің тамшы сияқтыға, бірақ осының өзінің үлкен енді қазақ халқында өзгеріс болады. Қара біз кішкене өзгеріс болатын ойында тұрса, ел билікке бәрі сынақ онан сайын артады. Халық ішінде қыспақ болады. Енді Абылай хан атаның басына қазір қанша дегенмен барып Құран оқылып жатыр ғой. Ана нұрдан алынып жатыр. Ол алынған, алыну керек сондай. Бар Құран оқы, сонда ғана бір енді осы мынау Ақкөлдің маңындағы халыққа сынақ түседі. Әртүрлі ауырлай жұрт қыспақ осылай қысылай береді, қысылай береді. Бірте-бірте енді бұл 7 жылдың ішінде қазір біз мүлде қазақ халқы әлемге таныл, мүлде неге өзгеріске түсеміз. Мүлде басқа. Бірақ бұл енді бұл Құдайдың үкімімен, жобасыменен. Біз қаласақ та, қаламасақ та, біз осыған жетуге Құдайдың үкімі. Біз я оған өліп кетеміз, я болмаса тірілей жетеміз, әйтеуір оянып. Тірілеуіміз керек біз. Тіріліп жетеміз, не болмаса біз мүлде жоғаламыз. Ақыретте барып соған қызметке тұрамыз. Осындай жағдайда мына тағы да бір келеңсіз жағдай енді жолда кездесті. Мына Астанадан осында бір Айша дейді, Алтай дейді, бұрынғы ата жолының аққу сұңқарлары ғой енді ағылдың кезінде. Кезінде қызмет жасаған шығар, қандай онда мен енді оны ешқандай оған айта алмаймын. Бірақ сол жерге мына қайбірен қыршетін 60 адаммен барып тұрды, соны кездесіп қалды. 60 адам мен мына сетрамен 60 адаммен барып тұр. Сол жерде тұрып енді киімдеріне қарадым, әйтеуір шамал-шамал киіндірген қысқа етек. Сосын сұрадым, енді сен мына қаншама халықты алып келіп тұрсыңдар, сен соған осыған мына 60 адамға сен Құранның үнін жеткізе аласың ба дедім да. Оны мен түсініп тұрған жоқ, арақ шарақша қайта-қайта кірісіп тұр да. Бұл жерде қалай мынау біздің қазір осы зираттың әдебін бұзу арқылы біз тағы да әбілісіке қызмет жасаймыз. Ертең халықтың бәрі зиратқа барғысы келеді, осындайлар көбейеді. Кезінде ағана деген болды, 100 адамдап не болатын. Бұл жерде Құран тек қана мына мен осы ақбақсылық меңгерген зікірді менен осындай халыққа Құран қатыменен хикметін Алла тағала соны көрсетіп жатыр ғой. Ең қазірдің өзінің топтың ішіндегі уақытша әйтеуір жоғарысы мен болып тұрмын, бірақ соның өзінде маған 17-33 саннан артыққа рұқсат бермейді. Яғни егерде 17 адам, егерде оған сол 30 адамға көбейіп қалатын кезде онда 2 рет Құран оқылу керек. Сонда барып анау адамдарға мына Құранның сол арқылы біздің оқылған қараған артынан жерден сол Алла тағала нұрын береді, ана нұрға жет тазарынады мінекей.
Сондықтан бұл зираттың қағидасын енді бұзатын біз өзіміз боламыз. Ана 60-70-тер алып алады. Ең болмаса ол Құран. Ол Құран оқушы адам ақбақшылық қамшы ұстаған сондай дәрежесімен кіріп маңдай көзі ашық па жүрген? Ол маңдай көзі де ашық емесдің. Жүрген әйтеуір қатындар ертіп алады да, емесе сөйлеп шырақ шыға уақытады. Міне көрдің бе, ол ақша жинаудың дегенсін ертең осының таяқтың іші ата жол деген ақшаны қайтадан сүріндірудің міне әбіс осын бастап кетті. Сондықтан бұл қағиданы біз енді халыққа таратуымыз керек. Мына 17-18 адамнан аспау керек. Оның өзінде сен оны сол Құран арқылы қуат беретін дәрежеде болуың керек. Сен Құраннан шипаға қатысқан болуың керек. Жұрттың оның жаңағы сондай обалына қалуға болмайды. Егер де ондай болмайтын жағдайдан кезде мына табан нелерге әсіресе мына құқық бездеріне еркін дем салынбайды. Зерлеп отырасың ғой, соны біз құқық көздерін дем аламыз, қуат аламыз, жетіспейтін толтырамыз еркін, сол дем жетіспейді, оны менен сайтта да жариялаймын, әрі жариялаймыз, қазір енді бірінші осы бейнежазба арқылы айтылып отырып. Сондықтан егер де онан 17-18-ден көп болған кезде Құран міндетті түрде екі рет отырып оқылу керек. Ол шырақшының оқығаны, ол өзінің ғана міндеті, ол қызметі шырақшының оқымыз, ол өзінің ішінен оқылу керек. Екі адам өз топтың ішінен. Құранға маңдай көз асқан, Құранға жалғанғандар. Міне осы қағиданы сақтау керек. Біздің сол енді көрген мына ескертіп халыққа айтамын деген бір белгі осы. Сонан кейін қазір менде ана қайырын 40 жылдың басында барып сұрақшы, біз сендер өлдерге келіп тұрсыңдар деп тұрда. Ол енді соны менен жоқ, біз қайта өліміз, біз тірілерге келіп тұрмыз десек, соған көп жеңді пікірлер жазып атқандар батты, сіз қателестің Құран деп. Керісінше, оны астарлы сөз ғой, мұна қазақ мен мың өліп, мың тірілгенім дейді, мен екі туып бір қалғанымсың ба дейді, тірі деген біздің ол жанымызмен байланысты. Біздің жанымыз біздікі емес ешқашанда, ол жәнәтпенен жалғанып тұр. Ол шанда жәнәттің жанының өзің иесі бар, неге жанды басқарып тұрған. Сол біз жанымызды алып кетсе, біз басқа іштіміз әшін боқтың қабымыз сасықтың. Сондықтан біздің бұның тірлік сипатымыз жанмен байланысты. Ал сол жанның бізде жеті жан болады. Сол жеті жан өзің қалыпты жұмыс дегенде ғана біздің маңдай көзіміз ашылады. Біздің маңдай көзіміз ашылғанда ғана біз тіріге жатамыз. Бірақ біздің дәрежеміз бәрібір ақыреттіктерден барзақ әлемінен төмен болады. Өйткені олар Құдайдың алдында есебін берген, күнәсінен тазарған, біз сияқты боқтың қабын арқалап жүрген жоқ. Немесе ағашқа келген емес, яғни ағашқа келу деген ол да мына текті өспеген кезде мына Исаның несін жұбын ұқсасын неге киірген ғой, ағашқа крест деген. Крест дегеннің өзінде ол текпен байланысты, оның да есебі бар, оны айтып келдім. Сондықтан әз Құрандағы көп аяттардың дұрыс халыққа ұқтырылмай қалып, оны теріс ұқтырып, арабтан дайын сөздерді алып, қазір халық масхаб деген халықты қазір мына осындай қияметке жетелеуші болып алды. Оны қолдаушы мінекі қазір біз дін істері отырған, жалаңба шашын жайып қатынды соны бастық қылып отыр, осыныған қолдау беріп отырған Назарбаев пен Тоқаев мінекей. Осы мына масимптер осылар, осыларға осындай дін керек болып отыр мінекей. Бұл бірақ бұның артында қиямет тұр. Бұның артында үлкен қазір қазақ халқының артында рухани үлкен соғыс жатыр, соғыс басталды қазір. Қаралықтарды көбейтуге қазір біздің мына саяси партияларымыз бар, және біздің осы білімді қауымыз осы қаралықты көбейтуге қызмет жасап жатыр. Біз қалайда жерден Алла тағала біз ақты өндіреміз, қазақ халқын тірілтем оянамыз, біз ең болмаса мына жер анадан есендіріп, біздің ендігі жылы мынандай жерімізден әйтеуір мына арзаншылық болсын, біз қалайда болса мына тамағымыз тоқ, тыныш мемлекетке айналдырайық, біз қалайда болса әлемге бүкіл мынау әлемдегі қазір тағдарыстан қалай құтылудың жолын көрсететін ұлы халық ұлт боламыз. Соған жақтан біздің тығылған мирастарымыз бар, біздің өзіміз таңбаларымыз бар, біздің мирастан кітаптарымыз бар, біздің бүкіл әлемнің мына құпия сырлары біздерде жасырылды десең, соны қалайда
ақштырма бұға, осы қазір біздің тыңдап отырған, мұна айтқанда, мұна шиверге айналып кеткен, масқаптық өзіде, мұна кәнібіден деген бекітіп қойған сайттарда солар қызмет жасап отыр, бірақ олардың бәрі біз өзіміздің қандасымыз, бауырымыз, ағбіріміз, ағайынымыз. Ертең солардың бәріне мінекей көп мына сынақтар түсіп отыр, көп қазір отбасылар күйреп отыр, жап-жас жастар өмірден өтіп отыр. Бұлардың бәрін айналып келгенде оның себебі өзімізде тұр. Бұның бәрі экологияда, бұның бәрі ешқандай бір басқа төтен жағдайда емес, бұның бәрі өзіміздің арсыздығымыздан, Құдайдың берген несібесін алуға қарсы болудан болып отыр.